Шымкент қаласындағы 3-ші шағын ауданындағы көпқабатты үйде адам мәйіті табылды. Анықталғандай, қайтыс болған азамат шетел азаматы. Оны танитындардың айтуынша, ол дәмханада жұмыс жасаған Өзбекстан Республикасының азаматының денесі жалдамалы пәтерде табылады. Көршілердің мәліметінше, ер кісінің жас шамасы 30-да болған. Несколько месяцев жил он здесь. То есть квартирант? Да, он квартирант был, несколько месяцев жил он здесь. Ходил в магазин, покупал продукты, несколько месяцев здесь жил. Бұл пәтерде не болғаны әлі белгісіз. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бір белгілі болғаны, қайтыс болған азаматтың денесі бұл пәтерде бірнеше күн жатып қалған. Өйткені көршілері иістеніп қалғандығын мәлімдеп отыр. Жан түршігерлік жол көлік оқиғасы Темірлан тас жолының бойында тіркелді. Алаш базарының маңында Toyota автокөлігінің жүргізушісі жаяу жүргіншіні қағып кетті. Жәбірленуші азаматтар екеу болған дейді көргендер. Оның үстіне олар арнайы жаяу жүргінші жолағынан жолды кесіп өтпек болған. Я убежал вот сюда. Жүргізушіде есеңгіріп қалған көрінеді, өйткен адамдарды қағып, жолдың қарсы бетіне дейін шығып кеткен. Қарама қарсы беттен жүріп келген автокөлікті түртіп кетеді. Жол көлік оқиға салдарынан жаяу жүргіншінің бірі оқиға орында көз жұмды. Ал екінші жәбірленушіні ақ халаттылар ауруханаға кетті. Адам шығыны бар жол көлік оқиғасы бойынша енді анықтаушылар айналысатын болады. Тергеу барысында барлық мән-жай ескеріледі. Кезекті жол көлік оқиғасы Таукехан даңғылы мен Ташенов көшесі қиылысында тіркелді. Мұнда Мерседес жүргізушісі мен Мазда автокөлігінің жүргізушілері жолды бөлісе алмаған. Оқиғаны көргендердің айтуынша Мерседес автокөлігі Таукехан даңғылы мен қозғалыс жасап келген, ал Мазда автокөлігі Ташенов көшесінен шыққан. Көше қиылысына келгенде көліктер соқтығысады. Енді жол көлік оқиғасына қай жүргізушінің кінәлі екендігін тәртіп сақшылары анықтайтын болады.